Ефирде республикалық радиодың оғай бөлігі. Күн яқшы болсын байлы елдасылар. Заман сөйле 13 сәт 10 тақиқа. Баслаймын, халқтың күші бірлікте деп аталған бізім радио радио беруімізді. Бәлі олдастар сөйле тыңлаңыз мағарби йоллар деген ятлауын йоллар ызлар даңылда түрлі яққа барады зиқ зиқ етіп арбада ұйықламаға тартады Бұйыларда жүргендер атайлар да атам да жылқы бағып мал ұслап асыраған қойларды сені көрсем табиғат тыншаяды жүрегім янға яқын дүнием сенсің маға керегім ерді япқан жылқысын алып кеткен атайлар сөндірмеген тандырын кеше күндіз абайлар Бәлі олдастар сөле тыңлаңыз сүйін капаевтың ноғай шай» деген ятлауын оны сізге оқып естіреді еркін халық ауылының яшаушысы олег конглиев ноғай шайым ноғай шай бал секерден дәмлі шай денге ләжін дәрі шай дәрім менім ноғай шай сапырсаң бір балавыз, ноғай шайым сары шай онсыз күні менім жоқ, денге яққан сары май кәлімперек қоқыған бұрыс тұзық татылған қаты қаймақ қатылған сондай бізім нұғай шай бертіп беріп түп қайнаған боза болып ойнаған әдем ішіп тоймаған бертөңке шай нұғай шай Нұғай шайым сары шай денге дарман дәрі шай ноғайының асы шай асларыңның басы шай біздің белгілі әліміміз аминат құрмансеітова бір мың тоғыз жүз тоқсан алтыншы жылда байтеректің байлығы деген кітабында құран ноғай маданияты деген мақаласында былай жазады біздің заманымызда құранды тек дінмен байланыстырамыз дұрысын айтсаң мұсылман дінді құланған халықтарға құран маникун маданият келген Мухаммед байхамар заманында әрбір мұсылман оның уазларын ятлап үйренген деп бұрынғылар айтадылар Мухаммед байхамар өлгеннен соң уазлары мұтылы бариятыр деп сол заманда толы қол язбаларды жиып бір кітап жязғанар бізге сол язу құран деген аттан белгілі сол заманда арапыларда оқымыслы адемлер аз болған ең бірінші мұсылмандар құранды ана тілінде оқымаға шалысып көп мектептер ашқанар соның үшін ислам бірге арабтардың тілі елпесі м мектеп медреселері мұсылман құралдарға айылған шариғатпан әрбір мұсылманға құранды оқып ем санап білмеге борыш болады білім ем оқу ақында үлкен мәне құранда айтылады алла тала дінге сыйынғанды ем білемі болғанды сыйлайды Уазыларды Мухаммад байхамардың сөзлері сақланған әлім сорағаныман ойыман бөліседі ойланса өзі байыды. Араплар есапқа бөтен де алгебраға философияға үйкон есеткенлер, эм бек көп кітаптар грек эм индосирия тіллерінде көшіріп өзлеріне ем әлімі әдебият түзгеннер евклидтің трактатын бір yорыққа үш тілмаш кө қысқа заманың ішінде арапыларға Әлімі әдебиет грециядан көшеді эм халиф маумунның заманда араблардың ілмілері үйірленіп м бәрі мұсылман халқтарға да яйылып кетеді ресейде яшаған түрік тілі мүлетлердің ақында әлиев былай жазады саулай орыс мұсылманлар тәджик эм кавказ қалқылардан басқалары түрк міллеті болады сөйле тілдің бірлігі мен түрік халқlары бір бірімен бек оқ. олар бәрісі де араб эліпемен жазыладылар eм соңыман саулай мұсылман діннің олар тар байланыслар түрік халқтарына құранмен бірге межітлер мектеплер келгендер анастасия сейрсініп язадым, межітлер татарларда бек көп, орыстардың кілселеріне кo'ре межіттегі мектеплерде жас балалар о'қидылар қызларды молла үйінде оқытадылар мектеплердің саны ресей күннен күнге өсіп барған эм дорның айтқаныман 1835 мың сегіз жүз 560 мектеп болған үш жыл озғаннан соң олардың саны 646-ға қырық әлімлердің айтқанымен түрк рулары мұсылман дінін 8-ші өмірде алғаннар ноғай ордаға 14 ші өмірде мұсылман дінін едге кіргізген эм исламмен бірге ноғай халққа икон эм бай араб маданият келген оның ішінде айырым эм сыйлы орынды араб еліппе язу мектеп медресе оқу білім ем кітаплар аладылар езіл судың бойында 15 бесінші он алтыншы өмірлерде ноғайлар балаларын وقت قماره қолайлығы болғанlар қырымда оқмаға сүйгеннер қобанда эм яшаған yashаған әр әрбір ямағатта межіт болған межіт болған жерде мектептер де болған айтпағы ерманшы өмірде тоқтамыста бесеу орақ ауылында бесеу алақай ауылында екі межітлер болған әр ауылда юма межіті болған онда юма күн байрамда эм құрманда сау ауыл иылған эм украиндағы сүт судың молочный воды бойында yайылып он жеті мың адемге қырық ауылда яшағандар эм әрбір ауылда термелерде межітілер ем солармен бірге мектептер де болған қылауыз эм тауыз ноғайлар өзлерінің үйлерінде yяшағаннар эм сондай тас үйлерде мектеплері болған деп бенковский язады. қанғлы ауылында 19 тоғызыншы өмірнің соңында он үз межіт мектеплері болған айтпаға тиесілі орыс патшалық межітілернің санын кемітейік үшін көп шалысқан Ақтарқаны оның даңғылында 1744-ші елбе 40 межіт болған орыс патша бұйрық етіп, олардың 29-ын бұздырып, 11 межіт қалдырған. Заман ұзғаннан соң, межітлердің саны кемімей мей өсіп барған. Аштархан губерниясында 1809-ші илді 11 межіттің орына 30 болған. Оның санында селенкеде 301 айелге 6 межіт, мұжайықты 94 үйгі 5 межіт, Құжетайда 90 айелге 4 межіт, Астарханда 20-ші өмірдің басында 5 межіт, тиекте он межіт арғы тиекте бес межіт Құжетайда оныз межіт болған деп айтылады. Әші кулак присполығында яшайтаған ноғайлар 1904-ші елді үш ұруға бөлінгенлер. Етіш күл, ем бойылық, етісан М2 ауылға қамуш бұрын м Ильяс қыслау. Онда 18072 адемге 35 межіт м 28 мектеп бар деп айтылады. Онда 278 соқтады ноғай мұллылар ұқытқанлар. Ноғай яйылған жүрген заманларда жерге уық қағып оның басын яуып астында балаларды оқытқандар сөйтіп көшіп жүрген уақытта оқыға әуелде олым деп айтқанлар. қыстың суы күнінде балалар ер қазбада оқығандар ноғай шөлдің яшаушылары акбердиевтің калинин ауылы м луқмановтың ленин ауылы айтқанларына көре ноғайлар тектер мемен ем жер қазбада оқыған жоқ шөлде межітілер де мектептілер де салынғаннар м өмірдің басында алаш мектеп маштаққұы мектеп күн шырақтағы мектеп белгілі болғанар ноғай хал қайда яшаса да әр заманда я яғаштан я ғаштан, я тастан салынған ем мектептері болған мұсылман дінінің шартымен әрбір ноғайға өзінің баласын оқытпаға борыш болған шөлдегі ноғайлардың ақында фарфаровский былай жазған яс бала туғанлай атасына ұлын араб язуына үйретпеге борыш болады неге десең олардың дін кітаптары араб тілінде жазылған қызлар он он бір ясында яслар жеті сегіз ясында оқып бастағандар ноғайлардың әуелде мектептері көп болған георгий шатлайды аштархан ноғайларында он сегізінші өмірде әру школларыман он бес межіт болған таврия губерниясында болса ноғай әдебиятның тілі өрліні барады ертеден мұнда істейтған училищелер оға себеп болады ноғай шөлде 1812 жылда орыс француз қауғада болған ноғайлардың ақында хабар иған павла Булай язады. ноғайлар балаларын араб тілінде язып, эм оқып үйретеділер ноғайлардың 18 сегізінші он өмірлерде араб еліпілері құланған эм балаларын мектептерде оқытқанлар деп көжі өлебеді Мұсылман қыраллар араб 55-ін құланып, өзлерінің языларының кел бақлағанлар. Ноғайлар 14 15-інші араб 55 алсалар да, Клаппырат айтуыман, 18-ші өмірге дейін оның ұйғар язуыман бірге құланғанлар. араб әріпілерге ноғайлар мұсылман еліппеде айтқанлар. Сүтіп араб язуын ислам дінімен келгенін белгілегеннер етіспеген ауызларды араб әріплерге ноқат қосып эліппе кіргіскенлер. әрбір әріптің өзінің аты болған айтпаға к әріпке қаты кепте қап деп ұмсақ кепте кеп деп айтқандар әріп еліпеді -еліп болған -еліп тамғалардың орысша айтсаң декретические знаки ноғай тілінде атлары бар сукун секин таштит төшін фатха үсті кәсра асты дамма түркін ұн элпеді үйренген заманда молла әде муәлим әрбір әріпті қағытқа әде тақтаға язып көрсеткішпен соқталарға көрсеткен м қайерде тамғалардың тұрғанларын түсіндіріп айтқан әріпте жоқ б астында бір ноқат т үстінде екі ноқат с үстінде үш ноқат джим қойында бір ноқат мектепте балалар тек құран оқып үйренген жоқлар. олар есапты адабиятты географияда оқығанлар. мұсылман мектептерде оқу имам исламнан басланған. онда араб элпесімен бірге қысқасынан есап болған Ар заманда деріс уақ сабақтардан басланған балалар елпеді үйренгендер ең соңында құран басынан соң дейін оқығаннар онда ноғайда құран шыққан деп айтқандар мектеплерде әру біліммен құтылғанлар е мұсылман дінмен кәршіелер иә де білім алмаға шалысқанлар, медресе оқымаға сүйгеннер мұсылманлар жоғары оқуды медреседе алғаннар медреседе тек межітте болмай өз алдына меканы болғандар да бар едім онда қолайлы болғандардың балалары оқығандар бұл жерде айтпаға тиесілі, оқымаға көткен күткен да медресеге түсіп үй көн білім құтылғанлар да болған ноғайлар қырымда стамбулда қазанда аштарханда дамасте Бухарада, самарқандта м сонди басқа жерлерде медреселерде оқығандар белгілі ноғай әлем жазушы абдурахман умеров профессор булат Салиев, Мухаммед зариф Алиев шигабуддин маржанидің Мухаммадия деген белгілі медресесінде оқығаннар абдухамид қурмансеитов қырымда керим Ходжаевтын, абдурахман умеровтың абдурахман Алиевтын, исхак Ходжаевтын, Мухаммед рахимовтың ұллары стамбулда эм Ажбекпер жимакулов өмірбек Керимов, керим нурманбетов дагестанда оқығаннар ноғайлар яняқта оқығаннар эм оқымыслы білімді адемлердің саны да аз болған yо'q заман ұлса да олардың атлары халықтың несінде сақланғандар ян мырзақожаевтың ол тереклі мектеп ауылынан Айтуыман шөлді белгілі болған Зарманбеттің медресесі ол тереклі мектепті үй ысылап соқталарды оқытқан оның қолында оқығандардың ішінде халықта сыйман қазанған Қазманбет әпенді кукоев баймұрза әпенді таңатар әпенді эрі діл әпенді басқалар петербургта сеізінші жылда молла садык медресе ашқан балалар ноғай шарап шаурыс оқығаннар абдурахман умеров 1889 мың сегіз жүз сексен аштарханда яңы оқу сұлыппан оқтатаған медресе ашқан сонда ол өзі мұсылман дінінен араб тілінен адабияттан оқыған бұл медреседе соқталар қазаннан оренбургтан қазақстаннан эме судың бойынан келіп оқығаннар оларға яшамаға деп умеров ортақ тұрақ үй ашқан аштарханда білімді нұғайлардың арасында Абдул Вағап әлиев сыйланған оның ақында саитов сария былай ескереді Үкон атам абдулвағап әлиев аштарханда бірінші мешіттің имамы болған ол 1898 мың сегіз жүз тоқсан меккеде болған оның әлім деп бек сыйлағаннар үкон атам өзе тырса оға губернатор чест берген әлиев м сәудегер казаков атарханда бірінші межітті салдырмаға халықты көтерген имам абдувагаб 25 бес мәнетлі алтын ақшадан 25 бес етіп межіттің мәмбірін ясатпаға берген оннан соң бұл межітте оның тұңғыш ұлы абдурахман имам болған екінші ұлы закир муәлим болған тек ол көп яшамай өлген қызы ырқия құранды ятынан біліп оны білімі игі болғанға медресе экзаменлерде отырмаға шақырғандар үшінші ұлы Зариф мұхаммед мелектесті казанда мухамадия деген медреседе эмстамбулда оқыған оның бәрі оқыған заманын санасаң 21 бір болады зәриф деп оға халық қысқасынан айтқан ол түрк, фарси араб ем орыс тілдерді жақшы білген Зариф 1916 мың тоғыз орыс тілден сынасты етімісі берген ем уфада молла болып істемеге шатлама алған бұлайда түсіндірмесек болмайды ресейдің законы ма молла иәде әпенді болаақ әдемге шаһарда іслеек үшін орыс тілінен жазу оқудан сынас бермеге борыш болған ауылда құлық құлықетееклер тек орыс тілінен оқу экзаменін бергендер сол сынасылардан соң оларға құлық етпеге болаяқ межітте деп шатламслатқандар тек зәри етімізді экзамен берсе де ол молла болмай 1916 мың тоғыз жүз он жылдың бірінші сентябрінде халық училищесінде балаларды ана тіліне үйретіп бастаған әлиевлердің әйеліне жазушылар әлемлер шайырлар көп келгендер сәри әбтейдің айтуыман оларға қазаннан қонаққа мұхаммед Фазлулин татар орыс сөзліктің түзушісі де мшайыр абдуллатукаев келген еділер олардың үйінде түрлі түрлі заманда муса джалил ғалимжан нигмати карим тинчурин болғандар Зариф Алиев октябрь революциядан соң раффакта о'қыған yigirmаынchi ол школада театр ұйғынлаған, сол заманларда Алиев балаларға деп шаян Ахмет ашлық беясы деген затларды язады. ол сол астарханда татар театрында сілеген, әмсонда салынған пьесаларға рецензиялар язған зәрифтің жазған ноғай қызы нұржамал деген пьесасын 1937-ші елді Аштарханда аш театрда салғанлар екі арасы көп кетпей 1938 мың тоғыз жүз отыз сегізінші жылда нквдің зариф әлиевті сылап әкетеді М онымен бірге тептерлерге язған жырларды ертеңгілерді айтуларды алғандар. бір мың тоғыз жүз жылда әлиевті басқа оқытушылармен бірге тұтнақтан шығарадылар м оны қазақстанға акмолинс шаһарға сүргінге жібереділер зарифпен бірге пшесі екі баласын да алып барған Умерова Латифа 1902 жылда туған yuz ikinchi яшайды біз оның оқу yashaydi ақында сұрағанда бізге yillarini haqiнda былай мен Фатима алмакаеваның муртазаева қолында аштарханда қара межітте қыздар оқытаған мектепте о'қығанмын бізді құран оқытып үйрете таған еділер undan басқа бізде дәрістер есаптан тарихтан адабияттан географиядан болған бiз елде еділ Жұлдыз, тержуман газеталар мен сүйінбеке журнал оқылған әділер. тер жумал газет бізге оқымаға ауырлығы болды неге десең тілін айыру түсінмей таған едік менім ерім Гауфур Умеров 22 мартта 1896 мың сегіз жүз абдурахман молланың әйелінде туған ауылда мектепте оқыған ғафур ноғай адабияты н тарихты бек сүйген бu біздің ноғай кітапларымыз деп айтып ол бізді төгірегіне иіп кітаптар оқитыан еді бізде оны қызықсынып икон ес беріп тыңлайтыан едік қобанда білімілі ем оқымысты әдемлер көп болған орақ ауылында Абдулхамид құрмансеитов яшаған, оға Қалқа әмит әпенді деп айтқан ол қырымда 12 екі әпенділікті оқыған әмит әпенді араб фарси хинди түрк латинем орыс тіллерін ұста білген тыс қыраллардан араб түрік петербургтан орыс тілдерінде газеталар алған оның үлкен библиотекасы болған абдулхамид курменсейитов әжілікке кабеге барып шалма шалып әжі болған әмит әпендідің өзінің межіті өз алдына мектебі бар еді ол адамдерге емлеген оның библи еаындаеың кітабыннан басқа фармакологиядан да кітаплар болған атам айта таған едім бір қайта қаралдыда тұрғанда үйден шыққан әпенді ярбастан түсіп кележатған арбады көрсетіп ана арба бізге келеді ауызды тез ашыңыз деді юрып барып ауызды аштым арба бізім қаралдыға кіріп тоқтады оның ішінде аяғы қолы шынжырмен байланған ярасық шеркеш яс ятыр еді ауырған ясты алып келген қардашылары әпендіге маразды игі етіңіз таға деп тілегендер әпенді оларға бір айдан келіп бебеңізді әкетерсіңіз деген Айтқанында олар бір айдан бізге тағы келділер ауырған яс сап болып қаралдыда жүр еді қардашылары сүйініп оны алып кеткендер әмит әпендіді бір мың тоғыз жүз он сегізінші ылларда өлген үректен алдын балаларын төгерейіне жиып орыс патша тақтан түскен ол екімеекі онда олтыря ек. советтер мұнда келеклер, сіз олар ман еріспеңіз яңы яшалдың талабына көре яшарсыңыз деп тілеймен. икон халқта білімі хаулай ноғай ауылларда белгілі болған әжбебе әпенді жимакулов едім. оның қызы Мария атува орақ ауылында яшайды. Мария әпте атасын есіне түсірі былай хабарлайды ата мәжбекпер жимакулов күміде оқыған онан соң медреседі бунаксте оқыған библиотекасы үлкен еді құраннан басқа онда географиядан адабияттан тарихтан медицинадан басқа заттардан кітаплары көп едім ол арабша түркше латынша м оқып ем жазып білген менім атамның жазған рецензияларыман әдемлер аптекаға барып дәрі еттіріп алатаған еділер ол язлықта өлең жиып кептіріп қараған шешендегі нұғайлардың оқу білім хабарларын ақында старогладовская станицаның жасаушысы Нурманбет абдулла бұлай хабарлайды атам Керим Борағанда М. оқыған оқудың онда таппай яқсайға кеткен оқу хаққа жыл сайын бір тана беріп оқыған көп оқыған білімі ноғайлар сауды аравияға барғанда экскурсоводтың шығарып оларды сөткен. ноғайлар тек медреседе оқып қалмағандар олар өздері де ат қазанған айтулы белгілі медреселерде оқытқандар сөз үшін мазған мұртазаев бағдаттағы стамбулдағы дамасктағы орта азия дағы медреселерде белгілі муалим болған абдурахман умеров қазанда айтулы мухаммадия Эмбулас салиев галия уфа деген медреселерде оқытқандар. мұсылман оқуын құтылғанлар араб перс түрк м хинді тілінде сөйлеп оқып м язып білгенлер медреседі бәрісі де әпенді әде молла болып жүрген yоқлар олардың арасында күнтуар медицинады білгенлер, бөтен бек ибін синадың кітапларын құлланғанлар айлақ көп болған Сөйледі ноғай ауылларда араб тілдерінде жазылған абдулхамид шабановтың қарт атасында өлең сататаған түкені болған оның дәрі детаған кітаптарының арасында күнтуар медицинамен бірге ноғай халқын емлеу өнері де болған халық арасында ауырғанларды ем емлегендердің сыйы тұтылған Бәлі олдаслар сөйле тыңладыңыз тыңдадыңыз біздің белгілі әліміз әминат қурмансеитовадың бір мың тоғыз жүз тоқсан алтыншы жылда бәйтеректің байлығы деген кітабынан құран ноғай маданиятында деген қаласын блидослар сонымен біздің бүгінгі радио беруіміз соңына келді yақsшылықпан қалыңыз